Армысыздар, 24 кезет арнасында мәдениет жаңалықтары. Студияда Алтынай Нүгербек. Алдағы 5 минут ішінде мен және менің әріптестерім сіздерге мәдени өмірдің басты жаңалықтарын жеткіземіз. Классикалық музыканы жоғары бағалайтындар үшін ерекше сый. Бұл кеш керемет концертпен есте қалды. Бағдарлама барысында өткен ғасыр композиторларының тамаша туындылары орындалды. Қазақ ұлттық өнер университетінің орган залы классикалық музыка әуеніне бөленді. Алайда концерттегі туындыларды жаңа өнерпаздар орындады. Солистер ретінде Астананың жас таланттары өнер көрсетті. Атап айтқанда, скрипкашы Жібек Мүсірғалиева мен пианист Альфия Валитова. Ал Астаналық филармонияның симфониялық оркестрі жастарға сүйемелдеу көрсетті. Сложность, наверное, больше в ансамбле. Қиыны ансамблмен бірге өнер көрсету. Себебі солист пен оркестр арасында қандай да бір баланс болу тиіс. Біз халық алдында бірдей өнер көрсетуіміз тиіс. Жібек Мүсірғалиева, Раиса Мусоходжаеваның шәкірті. Ол скрипкада ойнауды 4 жасынан бастаған. Сол уақыттан бастап жасталан түрлі халықаралық деңгейдегі беделі конкурстардың лауреаты атанып үлгерді. Бұл скрипкашының симфониялық оркестрмен бірге екінші рет сахнаға шығуы. Жібек оркестрмен жеке солист ретінде алғаш рет Мәскеуде өнер көрсетті. Бұл жолғы кеште жас әртіс Арам Хачатуряның техникалық жағынан орындалуы қиын туындысын таңдапты. Мені скрипкаға анам берді. Мен скрипкада ойнауды аса ұнатқан жоқпын. Мен әрдайым арфада ойнауды армандадым. Әнші болғым келді. Ал қазіргі кезде мен бұл аспапсыз өз өмірімді елестете алмаймын. Себебі бұл менің бар өмірім десем де болады. Алдағы уақытта мен кәсіби скрипкашы болуды көздеймін. Өз кезегінде Альфия Валитова Сергей Рахманиновтың фортепиано мен оркестрге арналған нөмір 2-ші концерт туындысын орындады. Дирижер міндетін симфониялық оркестрдің көркемдік жетекшісі Ерлан Бақтыгерей атқарды. Бойларындағы толқуларына қарамастан жас өнер иелері көпке жақсы көңіл күй сыйлап, концертті тамаша өткізді. Астаналық жас суретшінің болашағына деген үміті зор. Мәдениет жаңалықтары бағдарламасының түсірілім тобы елордалық суретші Армат Бектастың студиясына барып қайтты. Оның шеберлігінің құпиясы туралы келесі сюжетте. Жайғына қарапайымсыздықтың қаншалықты терең мағынасы бар екенін ойланып көрдіңіздер ме? Онда бір бүтін ғылым жатыр. Суретші Арман Бектастсыздық философиясы жайлы барлығын білетін тұлға. Оның әрбір жұмыстарының мақсаты қарапайым контурдың ерекше мағыналы тұстарын көрсету. Автор жасаған туындыларда сызықтар бір-бірлерімен өзара байланысып, тұтас картинаға айналады. 2-3 жыл бойы оның шығармашылығын зерттей келе мынандай тұжырымға келдім. Оның бағытының атауы силлогистикалық сызықтар. Ол өз туындылардың бағытын әртүрлі атаумен атайды. Бірде өнер сызығы, бірде армат лайн деген сынды. Мен жасаған туындыларда адами тұтастық пен ішкі үйлесімділікті көруге болады. Табиғатпен байланысты байқауға болады. Яғни сыртқы байланыс ішкі жан дүниеден бастау алады. Түсіністікте өмір сүру керек. Біз ұлт бірлігі философиясы жайында сөз еткенімізде менің туындыларымнан ең алдымен адамның өзіндегі тұтастықты көруге болады. Ол автоматты түрде толерантты бола бастайды. Арман Бектастың есімі тек өз отаны ғана емес, сонымен қатар шетелдерде де кеңінен танымал. Суретшінің жұмыстарын Ұлыбритания, ОАР, Жапония, Италия, АХШ және Мексиканың галереялары жоғары бағалады. Бүгінде шебердің туындылары Әбілхан Қасейіф атындағы мемлекеттік өнер мұражайының қорына қойылған. Сонымен қатар АХШ, Англия, Германия және Францияның жеке топтамаларында сақтаулы. Өміріңізді тек қызықты оқиғалар мен жақсы жандардың ортасында өткізіңіз. Сіздермен болған мәдениет жаңалықтары. Сондай-ақ бізді 24.kz сайтынан көре аласыз. Көріскенше, күн жақсы болсын.